Ал достар, енді қазір Бавария орталығында, яғни BMW орталығындамыз. Ол жақтағы жүрілген көліктердің бағасын көрейік. Бірінші көлік көзге түсіткен Lexus NX300H гибридный. Яғни гибрид көліктерде, сіздерге бір не айтайын. Яғни гибрид көліктерде осындай маркасында, значогында көк цветпен, мына жерлерін шеттерінде көк цвет бар. Яғни гибрид деген сөзді білдіреді, жартылы гибрид, жартылы бензинмен жүреді, егер қателеспесем. Көлік көзге өте тартымды. NX300H. NX200 мұндай қатты не емес, бірақ арқасы өте ұқсайды екен. NX200-ге. NX200-ге арқасы. Ал бірақ NX300-дің алды өте. NX300-ге ұқсайды екен. NX300-ге ұқсап, спорт деген жазу бар. Жақсы екен. Бұл көлік 2014 жылға 50,000 бар болған, 50,000 километр жүрген, көлемі 2,5, автомат, бағасы 14,500. Сенгер болады. Келесіне өзетін болсақ, BMW X5 Монтареско. BMW X5, яғни X5, X6 мына жерде екен. Бірінші X5-ті көрейік. X5, X-Drive, объем 3,5. Объемы 3,0, автомат екен. Жылға іші кожа жақсы сақталған. 83,500 километр жүрген, бағасы 16,000,000 теңге. X6 бағасы болған. Ford Fusion деген көлік екен. Спортивный көлік сияқты шығарылған екен. Бірінші рет көріп тұрмын, шынын айтсам. Гибридный. 2019 жылға 935,000 ғана километр жүрген екен. Көлемі 2,0. Автомат 12,500,000 теңге. Жанында Honda тұр екен. Honda Accord. Mercedes-Benz на глазах красок. На глазах вашего Mercedes E200 пятерка. Идет пятерка на жанаса. Семерка. 55-ка. Аджанда X5 из жанаса. А, кинут. Матку приняли. Никому. Бұл көлік қателеспесем 2014 жылдан бастап шығарылған ESK 200, бірақ именно бұлсы жаңадан шығарылғандары 2020 жылы. Көлік 1200 ғана километр жүрген, бар болғаны қандай әдемі көлігі. Мерседес сыр жағынан әдемі істеген екен. Дискіні қараңыздар, дискісі де керемет. 2020 жылға көлемі 2,0 автомат. Бұл қалаға арналған көлік қой. Қатты басам десең, қатты басалмайтын сияқты, бірақ 184
аттың күші бар екен 27 миллион 500 мың. Ой, арзан емес. BMW M5. Скорость сейчас говорит на андардың. Осы көлікке таңдаса болады. Осы көлікке бірінші очередь. Бірінші топ 10-қа кіретін көліктердің бірі болып табылады. М5. Огонь. Что машина? Керемет машина. 2013 жылы 59 мың километр жүрген. Көлемі 4-4. Дискілер үлкендігі қараны бар. М5 мынадай. М деген жазы. М деген жазы бар. 20 миллионға. 4-4. Іші кожа. Енді бұл көліктің енді бұл көлік керемет көлік яғни басып жарысқанға ал мына көлікті көрсек болады ал міне міне пятерка BMW пятерка бесінші көлемі 3 2018 жылғы 19500 жүрген көлемі 2.0 АКП автомат АКП деген автомат М деген жазу жаздырып көпті бірақ М емес қой енді ол емес бірақ сыртқы келбетіне қарайтын болсақ өте богатый көрінеді жаңа стильный қазіргі заманда жас балдар айдайтын көліктерге жас балдар жас қыздар айдауға арналған Nissan Qashqai Nissan-ның кішігірім джибі кішігірім үлкен емес 5 миллион 200 екен бағасы 5 миллион 200 2012 жылы 143 мың километр жүрген 1.6 литр автомат іші велюр мынақта дәл жаңағы BMW сияқты жаңадан шыққан BMW сияқты BMW пятерка объемы 3.0 2018 жылы 15900 километр жүрген көлемі 3.0 емес 2.0 екен автомат 18 миллион 500 мың ал дальше кететін болсақ Toyota Camry 55-ка қазақтардың төл машинасы төл көлігі айтатын болсақ әрбір қазақтың бұрында ата бабаларымызда ат болатын болса қазір қазақтарда Камри болу керек традиция бойынша 2015 жылы 132 мың километр жүрген объемы 2.5 автомат бағасы 9 миллион 850 мың іші кожаны ох арқасы боялғаны көрініп тұр скорее всего артынан соққы болған сияқты бірақ шетінің барлығы боялған сияқты маған сөйтіп көрініп тұр иә мына бір жағы соғылған екен ғой көліктің бір жағы соғылған полностью боялған көрініп тұр жалпы жаман емес Toyota Camry 55-ка ал королевская машина Land Rover Range Rover екі мың он төртінші жылы 91 мың километр жүрген объемы 3 литр бензин
Және автомат. Бағасы 21 миллион 700 мың. Но 21 миллион 700 мың өте жақсы көлік сияқты. Сыртқы дизайны да бар. Көлік жылдам, резвый. Ну, это да. Королевская машина. Корольдар жүретін көлік болсын. Аппақ екен, үсті қара. Ал мен BMW-ны көретін болсақ. BMW X5. X-Drive 40i екен. Ох! О, фараларын қараңыз. Мәссаған. Керемет екен. Екі мың он тоғызыншы жылға 32500 километр жүрген, көлемі 3.0, бензин, автомат 33 000. Жаңа, жаңа жаңа деген болады. Ол енді дәріс көретін болсақ. BMW центрда Hyundai тапсырып кеткен. Яғни Hyundai көретін болсақ, Hyundai-дан кейін BMW-ға ауысқан адам кішкене көп ақша кетіріп жатқан шығар көлігінің обслуживаниясына. Hyundai-лар негізі өзінің шыдамдылығымен, төзімділігімен көзге түседі ғой. Сонымен қатар экономичный, көп шығын шығармайды. Ол 2014 жылға 116 мың километр жүрген екен, көлемі 1.8. Автомат. Жерлер кір-кір қапты. Кішкене мойку керек болып қапты. Бағасы 6.5 миллион. Hyundai Elantra. Қазіргі жаңадан шыққан Elantra-ға қарағанда осы ескі модель жақсырақ деп ойлаймын. Ыңғайлырақ, сәл жалпақтау, үлкендеу. Осы кішкене акцентке көбірек ұқсатып жіберген сияқты. Міне Toyota Corolla. Toyota Corolla. Ух, мына жері кішкене километр. Көрініп тұр ма? Кішкене бампер ауысқан сияқты. Алдына кішкене соққылған сияқты мына жердегі. Мына осында байқа ұзақ болады. Саусағым шығып кіріп жатыр. Мына жері шірген, дворниктары шіріп қалған, кішкене тұрған көлік сияқты ғой. 2013 жылға 117 мың километр жүрген, BMW 1.6 автомат, бағасы 5 миллион 750 мың. Түсі қара емес, жасыл араласқан. Онда күнге шағылысқан кезде жасыл түсті береткен. Ал дальше BMW X4 көргесті ма? Мен X6-ке ұқсатып, бірақ X4 шығарған екен. X4 бар екен. 2015 жылғы. Негізінде бұл X4, X3, X2 деген көліктерді мен көбінесе орыс тәтелердің айдап жүргенін көрем. Орыс сапшелердің айдап жүргенін көрем. 98 мың километр жүрген бұл көлік. Көлік объемы 2.0. Автомат. Бағасы 13 миллионды шырай екен. Ал келесі өтетін болсақ. Бұл көлік сатылған сияқты. Өйткені бағасы жазылмаған. Мейбокс. Тоже жазылмаған. Патрон. 9,5 миллионға сұрап тұр. 9,5 миллионға сұрап тұрған. Сам патрон. Объема 5,6. Ау, келесі сам. Toyota Land Cruiser 200. 2014 жылға. Көлемі 4,6 литр. Автомат. Бензин. 4,6 деген жақсы комплектация болады. Іші кожаный салон. Егер джипқа примерно шамамен 20 миллионға іздейтін болсаңыздар, осындай көліктер алған дұрыс деп ойлаймын негізі. Бизнес класстың көліктері болып табылады. Клиренс биік, клиренс жоғары. Қара түсінің әшейін.
20 минут вейкен. Еще автомат, еще кожа. Автомат, кожа. Дәлі сондай, бірақ 2017 жылғысы бір екен бұл жерде. Басқа ұжды, басқа дизайнмен. Рестайлен бұл. 200. Хотя, ноуды рестайлен қа жасалған екен. Ноуды рестайлен қолып жасалған екен. Бірақ мұнау оригинал рестайлен. Егер қателесем осам, турлы жүріңіздер. Яғни мен айтуым бойынша, мынау қолда жасалған 2014 жылға. Ал мынау оригинал. Рестайлинг. Ал көрсеңіздер болады, 2017 жылға 24500 км жүрген, көлемі 4.6, автомат 32 миллион 800 мың теңге екен. 32 миллион 800 мың теңге. Toyota бір көлік бір моделін шығарған кезде соған ұқсатып Lexus та бір моделін шығарады. Бірақ барлығымыз білеміз, Toyota мен Lexus бір компанияға жатады, Volkswagen-ге. Бірақ соның өзінде қарасаңыздар, екеуі өте ұқсатып шығарған, бірақ Lexus болған екен. Lexus көбінесе luxury, роскошь деген мағынада көбінесе келеді. И сондықтан да Lexus қымбатырақ кетеді. Мына жерде көрсетілген 2018 жылғы Lexus LX 570, біздегілер 570 дейді. Көп адамдар 42 мың километр жүрген, 5.7 46 миллион теңге.